Ассалаумағалейкум достар, сіздер Алпамыс Окей YouTube арнасына келдіңіздер. Міндетті түрде тіркеліп, дәл осы видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, және міндетті түрде комментарийге өз пікіріңді қалдырып кет. Достар, өздеріңіз білетіндей, қазір таңда Криштиану Роналдоның жан-жағында неше түрлі әңгімелер өрбіп жатыр. Жаңағы Мароккомен болған ойыннан кейін 1-0 болып жеңілгеннен кейін Роналдудың раздевалкаға жылап кетіп бара жатқандығы вообще әңгіме болды. Көптеген хейттер жазылды. Болды, тастайды, кетеді. Бұл тренермен ұрысып қалды. Бұны ешкім жақтырмайды. Не үшін запасныйда отыр деп ойлайсыздар деген сияқты әртүрлі әңгімелер кетті. Бірақ Роналдудың өзі 21 сағат алдын өзінің әлеуметтік желісі Инстаграмда дәл осы оқиғалардың барлығының нүктесін қойған болатын. Не деді, соған көңіл аударайықшы. Әлем чемпионатын жеңу бұл тек Португалия үшін емес, менің карьерамдағы, менің өмірімдегі ең үлкен арман болатын. Мен осы кезге дейін қаншама халықаралық деңгейдегі титулдарды жеңдім. Бірақ өз елімді ең биік орындардың бірінен көрсету менің ең үлкен арманым еді. Мен осы арманымның орындалу жолында барынша тырыстым. Бұл ғана емес, бұған дейінгі қатысқан әлем чемпионаттарында да миллиондаған жерлестерімнің қолдауларының арқасында өнерімді паш еттім. Енді оның бәрін сол жерде қалдырыңыздар. Кеше дұрыс ұйықтай алмадым. Арманыма жету жолында қаншама тартысты ойындар болды. Елім үшін бәрін жасауға тырыстым. Арманға қарай жүрген жол керемет болды. Рахмет Португалия, рахмет Катар. Әркім өзіндік қорытындысын жасасын. Достар, Роналду үшін ақша, титул маңызды емес. Біреулер түсінбейді да, не үшін жылады деп. Достар, ол қаншама титул алып тастады. Ақша оған проблема емес. Оның басты мақсаты осы елімді ең биік жердің бірінен көрсету етті. Қаншама рекордта жасап тастады. Ол қаншама золотой мяч, оның бәрі уже артта өтіп кеткен, жетеді, ол қырылып жатыр. Ақша и так құйылып жатыр. Мәселе оның ең басты осынша жыл бойғы тырысқан дүниесі, осынша жыл бойы қаншама төгілген тер, құлаған жерлер, ауырған жерлер, барлығы бір мақсат еді, бір арман еді. Елімді ең мықты, ең күшті, ең биік деңгейден көрсетем деп. Ол түсініп те жатыр өзінің карьерасының біткендігінде, өзінің уже болды, келесі де ойнамайтындығын да түсініп жатыр. Ол бағанағы Инстаграмда уже намек беріп жатыр, уже мен ойнамаймын дегенге. Бірақ өкінішке орай, ол осынша жыл бойғы тырысқан нәрсесі карьерасының бітер шағында орындала ма деп еді. Бірақ өкінішке орай, ол да болмай қалды да. Енді білмеймін достар, өздеріңіз комментарийге өз ойларыңызды жазыңыздаршы. Мүмкін Криштиану тағы да бір тырысып көргенінде дұрыс бола ма? Бірақ жасы да келіп бар жатыр да. Келесі чемпионатта оның организмі де қартайып бара жатыр да. Сіздер не ойлайсыздар? Комментарийге міндетті түрде жазып кетіңіздер. Мен оқитын боламын.